Израильде 3000-ға жуық адам үкіметтің палестиналық тұтқындарды босату туралы шешімне қарсылық білдіріп шеруге шықты. Офиор түрмесінің жағына жиналған жұрт лаңкестерді босатуды тұтқындар деп ұрандатты. Айта кетейік, екі ел арасындағы бейбіт келіссөздерді қайта жаңғырту аясында палестиналық 26 тұтқынды босату туралы шешім қабылданған болатын. Қаза болған израильдықтардың туыстары үкіметтің бұл қадамына сын айтып, бұл шешіммен келіспейтіндіктерін жеткізді. Мен жақындарынан айрылғандарды қолдап келіп отырмын. Кім біледі, ертең олардың басына түскен жағдай бізге де келуі мүмкін. Үкіметтің тұтқындарды босату әрекетін опасыздық деп ойлаймын.